Ұшқан повесі өзі басқа кітаптың басқа беттерінде отбасы туралы және ауылдың өмірі туралы, ауылда болған оқиғалар туралы айтылады. Және осы адамның балалық шағы және алған отбасы, алған тәрбиесі осының болашағының мінезінің қалыптасуына үлкен әсер ететінін көрсетеді. Момыш кіріп келген соң, ініңді жөнге сал деп ұрсады. Сонымен момыш айтады, жарайды апа, жөнге салайын, бірақ ұрмай-ақ қояйын деп сөйтеді да бір ауылға жібереді бір аптаға. Сол кезде әжесі ол баласын сағынып қалады да, ана бала қашан келеді деп сонымен бір түн қорада түнеп шығады айтпақшы. Сол қойшы апа деген сөз үшін қорада түнеп шығады. Одан кейін бір аптаға жаңағы басқа ауылға жібереді. Жазасы сол болады екен. Сонымен әжесі сағынған соң қайтадан келеді. Ендігәрі жаңағы мұндай сөзді айтпа деп. Тәрбиелік мәні зор шығарма болып келеді. Бұл абай бір әңгімесінде айтқан екен, мен көз алдыма ұстаздарымды елестеткен кезде маған ең алдымен өзімнің әжем мен әкем елестейді деп. Яғни ол маған ұстаздарды жаман демеймін дейді. Ұстаздар маған санды әріптерді үйретті, есептеуді үйретті. Бірақ әкем мен әжем тәрбиені оңымды солымды барлығын үйреткен әкем мен әжем. Яғни ең алғашқы ұстазы өзінің әкесі мен әжесін елестетеді екен көзін жұмған кезде. Және бұл осы әскерде жүріп, соғысқа аттанады, әскерде жүрген жерде. Сол кезде бұл Кавказ түбінде 3 күн далада жатқан күнімде де мен соғыста жүріп те көз алдыма балалық шағымды елестететін едім дейді. Яғни Кавказ тауының жоталарын дейді мен балалық шағымдағы түйенің өркештеріне ұқсататын едім дейді. Яғни сол әскерде жүрген кезде де мен кез келген әскердегі нәрселерді қағазға түсіріп отыратын едім дейді. Яғни есімде қалу үшін. Сосын ол тағы бір сөзінде айтқан екен, қазіргі жастар туған күнді қуана тойлайды. Яғни ол мен мынанша жасқа келдім деп туған күндерін қуана тойлайды. Біз баяғыда бүйтіп қуанбайтын едік дейді. Және де ол қазіргі таңда менің әжем сияқты жас балаларға тәлім тәрбие беретін, ақылын, өнегесін айтып отыратын әжелер азайып бара жатыр дейді. Жаңа мүшел жастарын айтып өттім, сол мүшел жасында ол жыл мезгілдер туралы әжесі оған нақыл сөз айтқан екен. Яғни жыл мезгілдерін баяғыда дейді, Аллахым осы әлемді жаратқан кезде жылды айға, айды аптаны күндерге бөлгенмен оларға атау қоймаған екен дейді. Сонымен ол заманда өмір сүрген адамдар шатасып, әркім өзінің жасын да білмеген, яғни кімнің бойы ұзын, сол үлкен адам деп есептеген екен. Жасы бойы ұзын адамда ең жас үлкен адам деп есептеген да сол заманда. Бұның балалық шағындағы ұшқан ұядағы жалпы тақырыпты көрсетуінің бәрі осы тәлім тәрбиеге, қазіргі ұрпаққа өнеге болсын деп қалған екен. Және осы жерде мен өзіме қатты ұнаған бір нақыл сөзі бар. Құрық берсем құл болма, шыбық берсем шіл болма, бәрінен де қарағым, баяны жоқ ұл болма деп нақыл айтқан екен. Бұл нақыл сөзде, яғни мен саған қанша қатты сөз айтсам да, алдында келетін сынақтарды сынбау үшін айтып жатырмын, қатты тәрбиелегенім деп нақыл айтқан екен әжесі абайға. Кімге? Бауыржанға. Мүмкіндікті көрсетпейтін шығар деп едім балдарыма деп, жаңағы әйелінің төркінін шақырып, қыздарыңызға рахмет, жаңағыдай менен артық кетсе кешіресіздер деп, шешесін шақырып, жаңағы әйелін жаңағы ажыраспақшы болады. Сөйтіп ол жаңағы енесі кешірімін сұрап, енді бұндай қайталанбайды деп, жаңағы әйелін келін қызыңмен өзім сөйлесем деп, момыш екеуін қайтадан жарастырып кетеді. Екінші бұндай ұрыс болмайды деп. Сөйтіп жүргенде жаңағы әжесі ауырып қалады бір күні қатты. Сөйтіп әжесі ауырып жаңағыдай өзінің қайтыс болатынын сезеді ма, жаңағыдай бүкіл момыш қайтады, мен бүкіл қыздарымды, немерелерімді бәрін жинап бер, қоштасайын деп. Сөйтіп оған жаңағы момыш не қылады, ұрсып береді енді. Не айтып отырсыз, ондай жаман нәрсе айтқаныңыз деп. Сөйтіп жарайды деп жаңағы қыздарының, немерелерін бәрін жинайды. Сөйтіп 3 күннен кейін барлығы жиналып, шешесі жаңағыдай қоштасады немере қыздарының бәрімен. Сөйтіп шешесі қайтыс болады. Сөйтіп қайтыс болғаннан кейін момыш қайтыс болғаннан кейін 40 өтеді, 100 өтеді. Сонда да момыш шешесін жаңағыдай оған қайтыс болғаны ауыр тиеді момышқа.
келіп уже жұрттың бәрі егіс егіп жаңағыдай бастайды. Сол кезде өзінің бір көршісіменен бірге көршісі бар болады жаңағы орыс, сонымен бірігіп жаңағыдай егін егеді жаңағы момыш. Ал момыш жақтан жаңағы дәнді дақылдар шығарса, жаңағы көршісі өзінен техника жағын шығарды, көлік жағын шығарып, екеуі бірге жаңағыдай егіс егіп, бірге жаңағыдай егістерін жинап алады. Сөйтіп жүргенде бір күні жаңағыдай ауылдарының бір басқаратын биім деп бір үш ағайынды болады. Оның інісі жаңағыдай ел басқарған кезде де ол өте жаңағыдай мінезі жағы нашар, бірақ Садық Абыланов дегеніміз ол жаңағы ауылдың бәрі соны үлгі тұтатын, үлкен деп үлкен кісі емес, жас деп жас бала емес, орта жастағы адам болады. Жұрттың бәрі, ауылдың әйелдері де, ұлдары да, үлкен ақсақалдары да соның сөзін өзіне жақын тұтып, соның ақылын тыңдап жаңағыдай не істейді. Сөйтіп сол бір күні ауылдарына келіп, жаңағы бүкіл ауылды жинап, жиналыс жасамақшы болады. Сөйтіп бүкіл әйелдері бар ма, кішкентай балдар бар ма, ақсақалдар бар ма, барлығы ауылдың шетіне жаңағыдай жиналады, жиналысқа. Сөйтіп жиналып, жаңағы Садық Абыланов жаңағы өзінің жаңағы ойын айтпақшы болады енді. Қорытындылай келе, Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ер» шығармасы ұлттық рух пен тәрбиеге толы құнды туынды. Ол бір адамның өмірі арқылы тұтас қазақ халқының тәрбиелік жүйесін көрсетеді.